сәлеметсіз бе, құрметті 3-ші сынып оқушылары? Бүгін біз сіздермен бірге 160-шы сабақты талдаймыз. Бүгінгі сабақ секундтар Наурыз мейрамы деп аталады. Секунд өлшем бірлігін қолданып, өлшеуді үйренесіздер. Сағаттардағы көрсетілген уақытты ата дейді бірінші тапсырмада. Яғни қараңыздар, кіші тұрған, ол бізде сағатты көрсетеді, ал ұзынырағы минутты, иә? Енді, демек, біріншіде бізде сағат 12, 12-ден 3-те тұр, 3 бізде 15, 12-15 деген уақыт, иә? Таңертең. Және де, мынау түскі 2-ден 2 минуттың ортасында тұр, мынау 9-да, яғни минут 45, 2 14.45 деген сөз. Келесі, таңғы бұл 9-дан 10 кетіп тұр. Келесі, мынау кешкі уақыттар. Кешкі немесе түнгі. Бұл жерде түнгі сағат 3-ден 20 кетіп тұр. Ал мына жерде 9:30, яғни 21:30. Ал мынау болса 11-ден 40 кетіп, яғни 23:40 болар. Көрсетілген өлшем бірліктеріне өрнекте дейді. Яғни 3 сағат 15 минутты минутқа айналдырмыз керек. 3 сағатты біз 1 сағатта 60 минут болса, 60-қа көбейтеміз. Сонда 180. 180-ге енді 15 минут тоғызымыз керек. Сонда бізде 195 минут болады. 160 минут, яғни 160-ты біз енді бөлеміз 60-қа. Бөлмейді 120. 22 сағат және де 40 минут болады бұл 160 минут деген. Яғни 2 сағатта 120 минут болса, оған 40-ты қосамыз, сонда 160 шығады, иә? 4 сағат 50 минут. Бұл дегеніміз бізде 4-ті 60-қа көбейтеміз. Сонда 240, оған 50-ді қосамыз, 290 минут болады. 5 сағат. Яғни 5 сағатымыз 300 минут, иә? 335 минут болады. 5 сағат 35 минут. 7 сағат 40 минут дегеніміз, балалар, 460 минут болады. Енді 190 минут сағат пен минут қайналдырамыз. Яғни бұл 3 сағат, яғни 180, 3 сағат 10 минут болады. Кейбір сағаттарды минут және сағат тілдерінен басқа секунд тілі бар дейді. 1 минутта секунд тілі сағаттың циферблатын толық айналады. 1 минут 60 секундқа дейін. Яғни біз 1 дегенде 1 секунд өтеді. Біз мысалға 1, 2, 3, 4, 5, 6 деп санай берсек, сон қанша санап жатыр, сондай секундтар өтіп жатыр деген сөз. Енді әсіне қарайық, мына сағаттарға қара, уақытты секундқа дейінгі дәлдікпен айт. Енді мынаған қарайтын болсаңыздар, сағат тілі бұл жерде 3-ке жуық тұр, я, бірақ ол 2, себебі минуттар 55-те тұр. Демек, 55-тен 5 минуттан кейін бар бұл үште келеді. Әлі 2. 2 сағат 55 минут секунд тілі 20-да тұр, я? Демек, бізде 2 сағат 55 минут 20 секунд. Не болмаса, түскі уақыт алсаңыздар болады. 14 сағат 55 минут 20 секунд. Келесі, бізде сағат 1-ден 25 минут кетіп тұр, ал секунд 45 деп тұр, 9 бұл жерде 45 болады. Келесі, сағат 3-те тұр, минут 35-те, секунды 10-да тұр. Енді 3-ті немесе 15, 35, 10 деп алсаңыздар болады. Көрсетілген өлшем бірліктеріне өрнекте дейді. 2 минут 15 секундты секундқа айналдырамыз. Яғни 2-ні біз 60-қа көбейтеміз. 1 минутта 60 секунд бар. Сонда бізде 120 минут шығады. Енді 120-ға 15, 120 минут, 120 секунд шығады. 120-ға 15-ті қосуымыз керек. 135 секунд болады. 3 минут 30 секунд. Яғни 180. 60-ты 3-ке көбейтсек, 180-ге 30 секунд тосамыз. Сонда 210 секунд болады. 5 минут 42 секунд, дәл солай, 342 секунд болады. Яғни 5 минутымыздың 300 секунд, деп, 68 секунд. Енді біз айтық, 1 минут 60 секунд бар. 60-қа қосамыз 8-ді.
яғни 68. Бұл жерде 1 минут 8 секунд. Енді секундты минут пен секунд қайналдырайық. 140 секунд бізде 120-сын аламыз. 2 минут болады, 20 қосамыз. Яғни 2 минут 20 секунд. 162 секунд дегеніміз 2 минут 42 секунд. Есептерді шығар. Назым мектепте аптасына 2 күн 40 минуттан бейірмесіне және 3 күн 50 минуттан қолынер үйірмесіне қатысады. Назым аптасына қанша уақытын үйірмелерге жұмсайды? Жауабын сағат және минутпен өрнекте. Яғни енді оның аптасына 2 рет деп тұр, я? 2 күнде 40 минуттан қанша уақытын бейге жұмсайды екен? Яғни 40-ді 2 өйтеміз, 80 минутын бейге жұмсайды барады. 50 үшке көйдеміз, қол өнерге 150 минут барады екен. Сонда 2 ең қосқанда 230 минут ол бір аптада үйірмелерге жұмсайды екен. 230 минутты енді біз сағат пен минутқа айналдырымыз керек. Бұл 3 сағат 50 минут болады. Айдос мектепке бару үшін 8 минут метромен және тағы 5 минут жаяу жүреді. Айдос мектепке дейін барлығы қанша уақыт жүреді? Жауап минут және секунд пен өрнектеді. Енді бұл жерде 8-ге 5-ті қосуымыз керек. Сонда 13. Демек 13 минут, я? Енді 13 минутты біз секунд қайналдыратын болса, 13-ті 60-қа көбейтеміз, 780 секунд болады. Теледидарда мультфильм сағат 15:40-та басталып, 15:50-де аяқталды. Мультфильм қанша уақытқа созылды? Жауабын секундпен өрнектейді. Яғни 15:50-ден біткен уақытынан басталған уақытын алып тастаймыз. Сонда бізде 10 минутқа созылған екен. Енді оны бізге секундпен өрнектетіп тұр ғой. 10-ға 60-ты көбейтеміз, сонда 600 секунд. Амалдарды орында дейді. 6 минут 40 секунд қосамыз 34 секундты. Бірінші енді секундқа секундпен жазу керек екен, не жауабын. Демек 6 минутты біз секундтарға айналдырып аламыз. 360 секунд болады. Оған 40-ты қосамыз, яғни 400 секунд. 400-ге 34 секунд қосамыз, бізде шығады 434 секунд. 5 минут 30 секундтан алып тастаймыз 90 секундты. Яғни 5 минутта бізде 330 секунд болады, номен бірге 330 секундтан алып тастаймыз 90 секундты, 240 секунд болады. 90 секундқа қосамыз 1 минут 30 секундты. 1 минут 30 секунд дегеніміз 90 секунд. Яғни 60 қосылған 30, я? Енді 90-ға 90 қоссақ, бізде 180 секунд болады. 50 секунд көбейтілген 4. Бұл 54-ке өтеміз, бізде 200 секунд болады. 3 минут 20 секунд бөлінген 4, яғни біз 200 секундты 4-ке бөлеміз, 50 секунд болады. 40 секундке өтсек, бізде 80 секунд болады. Есепте, яғни 910-дан 310-ды алып тастаймыз. Балалар 600 болады, 600-ді 6-ға бөлеміз, 100 болады. Бірінші 930-ды 30-ға бөліп аламыз, сонда 31 шығады. 31-ді 4-ке көбейтеміз, 124 болады. Енді 180-ді 6-ға бөліп аламыз, 30, 360-ға 30-ды қосуымыз керек, 390 шығады. 360-ға 180-ді қосып аламыз, 540, 546-ға бөлеміз, 90 шығады. Енді 620-ға 190-ды қосамыз, 810, 819-ға бөлсек, 90, 650-ді 5-ке бөлеміз, 130, 130-ға 65-ді қосамыз, 195. Есептерді шығар, Наурыз мерекесіне орай ұйымдастырылған жамбы ату сайысына 18 адам, теңге ілу сайысына одан 2 есе артық адам қатысты. Ал жамбы ату мен теңге ілу сайысына қанша адам қатысты, сонша адам аударыспақ сайысына қатысты. Аударыспақ сайысына неше адам қатысты дейді? Яғни балалар, 18-ге қосамыз, 18 көбейтілген 2-ні, яғни 2 есе артық адам теңгелуге қатысып тұр, 18-ге көбейтеміз. Сонда 54 шығады барлығы. 54 адам жамбатумен теңгелуге қатысқан. Тура сонша адам аударыспаққа қатысқан, не? Яғни 54 адам бұл жерде. Наурыз мерекесіне орай ұйымдастырылған көкпар сайысына елімізден әр қайсысы 15 адамнан құралған 5 команда келді.
көрші қырғыз елінен әрқайсы 15 адамнан құралған екі команда қатысты. Көкпар сайысына барлығы қанша спортшы қатысты? Яғни бізден 15-ден 5 команда болса, 15-ді 5-ке көбейтеміз де, Қырғызстаннан келген 15-ті көбейтеміз 2-ке. Яғни барлығы 105 болады. 105 спортшы келген екен көкпар сайысына. Теңдеулерді шеш. Бірінші теңдеу 294 азайтылған x тең болады 27 көбейтілген 3-ке. Яғни бірінші 27-ні 3-ке көбейтеміз, 81 шығады. X-ті табу үшін балалар 294-ден 81-ті алып тастаймыз. Сонда 213 шығады. X-тің орнына 213-ті қойып тексереміз. 294-ден 213-ті алып тастаймыз. 81 шығады. 27-ні 3-ке көбейтеміз. 81 шығады. Келесі Y-ға жазылған 230 тең 110 қосылған 265-ке. Яғни 110-ға 265-ті қосып аламыз. 375 шығады. Енді Y-ті табу үшін 375-ке қосамыз 230-ды. Сонда Y бізде 605-ке тең екен. Енді 605-тен 230-ты алсақ 375 шығады. 110-ға 265-ті қоссақ 375 шығады. 5 көбейтілген x тең 150 бөлінген 3-ке, яғни 150-ді 3-ке бөлсек, бірінші 50 шығады. Енді x-ті табу үшін біз 50-ді 5-ке бөлеміз. Сонда x 10-ға тең. Яғни 5 пен 10-ның көбейтілгені бізде 50-ге тең, 150-ді 3-ке бөлсек 50-ге тең. 60 көбейтілген y тең болады 900 азайтылған 420-ға. Яғни 900-дан 420-ны азайтамыз, 480. 480-ді 60-қа бөлу арқылы Y-ді табамыз. Яғни Y 8-ге тең. Барлық қонақтарда сағат бар. Сәуленің сағаты 25 минут алда. Арманның сағаты 1 сағат артта. Ләззаттың сағаты 50 минут алда. Тек Дәулеттің сағаты ғана дұрыс дейді. Қонақтардың әрқайсының сағаты қандай уақытты көрсетіп тұрғанын анықта. Дәулеттің сағаты дұрыс, оныңы бізге көрсетіп тұр. Егер Дәулеттің сағаты 12-ні көрсетіп тұрса, Сәуленің сағаты қанша болады? 12:25, я 25 минут алда дейді. Арманның сағаты 1 сағат артта, яғни 11:00 тура. Ал келесі Ләззаттікі 50 минут алда, 12:50 болады. Енді егер Дәулеттің сағаты 14:30 деп тұрса, екі жағын деп тұрса, я Сәуленің сағаты нені көрсетеді? 14:55-ті. Яғни біз бұны есептеу үшін сағатқа сағат, мына жерде минуттар көрсетіп тұрған минуттарды минуттарына қосамыз. Келесі 14:30-дан алып тастаймыз 1 сағатты 13:30. Енді 14:30-ға қосамыз 50 минутты, 15:20 болады. Сонымен біздің бүгінгі сабақ аяқталды. Балалар, сіздер біздің арнадан тжб және пжб жауаптарын таба аласыздар. Каналға подписаться батырмасын басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.